Zümer сүресі. Рахман, әрі аса рахымды Алланың атымен бастаймын. Бұл азиз, шексіз үстемдік пен ұлылық иесі. Хаким, әр үкімі мен әр ісі даналыққа толы болған, Алладан бірте-бірте түскен кітап. Уа Мұхаммед, біз саған осынау кітапты ақиқаттың нақ өзі етіп, лайықты түрде түсірудеміз. Ендеше осынау хақ дінді шын жүректен толық қабылдап, бар ықыласыңмен бір Аллаға құлшылық ет. Естеріңде болсын, күпірліктен, екіжүзділіктен һәм дүниелік мақсаттан ада болған, тек иман, құлшылық әрі бойсынудан тұратын шынайы кіршіксіз дін бір Аллаға ғана лайық. Ал енді Алладан өзге періштелерді, жындарды немесе кей адамдарды ие пір тұтып, біз оларға тек бізді Аллаға жақындатсын деген ниетпен ғана табынып жүрміз дейтіндерге келсек, Алла олармен бір өзіне ғана сыйынған мүміндер арасында талас тудырған мәселелерге қатысты кесімді билігін міндетті түрде айтады. Шүбәсіз, Алла өтірікші әрі жақсылықты түсінбейтін, рахметі жоқ адамды тура жолға салмайды. Егер Алла әлдегімді өзіне бала қылып алғысы келсе, ешкімнің ақыл кеңесіне жүгінбей-ақ жаратқандарының арасынан қалағанын таңдап алар еді. Алайда ол мінсіз, балаға да, басқаға да зәру емес. Ол жалғыз, күллі болмысты бір өзі ғана билеп тұрған шексіз билік иесі. Ол күллі аспан әлемі мен жерді хақ мақсатта һәм ақиқатқа сүйенген мінсіз жүйе негізінде жаратты. Ол әрдайым түнді күндізге орайды да, айналаны қараңғы түнекке айналдырады. Сондай-ақ күндізді түнге орайды да айналаны жарыққа бөлейді. Сондай-ақ ол күн мен айды да сендерге қызмет ету үшін өзіне бағынышты қылды. Олардың әрбірі өзі үшін алдын ала белгіленген ақтық сәтке дейін көк жүзінде ағызып кетіп барады. Біліп қойыңдар, ол азиз, шексіз үстемдік пен ұлылық иесі, ғаффар. Құлдарының күнә-қателіктері қанша жерден көп болса да, тәубеге келіп, иман келтіргендер үшін өте кешірімді. Ол сендерді бір ғана жаннан, адам атадан жаратты. Содан кейін одан жұбайын Хауананы жаратты. Сондай-ақ сендер үшін жұп-жұп мен 8 бас мал түсірді. Сендерді аналарыңның құрсағында 3 бірдей қараңғылық ішінде бірнеше жаратылыс кезеңдерінен өткізіп барып жаратуда. Міне мұның бәрін істейтін Раббыларың Алла. Күллі болмыстағы шексіз билік бір өзіне ғана тән, одан басқа құдай жоқ. Олай болса, қалай ғана ақиқаттан аттап сан түрлі сенімдерге барасыңдар? Егер осынау ақиқаттың бәрін жалғанға шығарып, күпірлік қылатын болсаңдар, біліп қойыңдар, Алла өздеріңе де, имандарыңа да зәру емес. Әйтсе де ол құлдарына қатысты жақсылықты түсінбеушілік пен күпірлікке әсте разы болмайды. Егер шүкіршілік қылып, иман етсеңдер, онда ол сендер үшін бұл істен разы болады. Біреудің күнәсін басқа біреу арқаламайды. Һәм біреу үшін біреу жауапқа тартылмайды. Ақыр соңында барлығыңда Раббыларыңа қайтасыңдар. Сонда ол дүниеде не істеп, не қойғандарыңды өздеріңе жіпке тізіп айтып береді. Шүбәсіз ол көкіректердегі бар сырды, яғни ондағы барлық ойлар мен ниет пиғылдарды толықтай біледі. Адам баласының басына қандай да бір зобалаң туса, бірден пұшайман болып, Раббысына бар ықыласымен бет бұрып жалбарына бастайды. Алайда содан кейін Алла оны ескеріп өзінің нығметіне бөлегенде, ол мұның алдында ғана оған жалбарынғанын мүлдем ұмытып кетеді. Онымен қоймай, Аллаға не болса соны тең тұтып серік қосады. Сөйтіп оның жолынан өзі де адасады, һәм өзгелерді де адастырады. Ендеше ондай рахметі жоқ бейбаққа күпірлігіңмен тағы біраз уақыт қу тіршіліктің қызығын көре тұр. Сен қайткен күнде де тозақлардың қатарындасың деп айт. Мұндай бейбақ түн ішінде Аллаға бас иіп, сәждеге жығылып һәм тікесінен тік тұрып құлшылық еткен, ақиреттен қорқатын және Раббысының шексіз рахмынан үміт ететін
мүмін адамдай болама. Білетіндер мен білмейтіндердің терезесі тең бе деп айт. Әйтсе де, осынау ақиқаттарға тек нағыз ақыл иелері ғана ой жүгіртіп, ғибрат алады. Уа Мұхаммед, оларға менің мына сөзімді жеткіз. Уа иман келтірген құлдарым, Раббыларыңа қарсы келіп асылық қылудан һәм оның қаһарынан сақтаныңдар. Бұл дүниеде Алланың бәрін көріп бақылап тұратынын терең сезіне отырып, үнемі жақсылық ойлап, ізгілікті істер істегендердің қарымы тек игілік болмақ. Бір Аллаға ғана құлшылық етемін дегенге, Алланың жері кең, бір Аллаға құлшылық ету жолында ешқандай қиындыққа мойымай, сабырлылық танытқан жігерлі жандарға сый сияпаттары қисапсыз беріледі деп айт. Сондай-ақ оларға, шүбәсіз мен осынау хақ дінді шын жүректен толық қабылдап, бар ықыласыммен бір Аллаға ғана құлшылық етуге бұйырылдым. Сондай-ақ мен өзім насихаттайтын Алланың дініне қалтқысыз мойын сұнған әрі оны лайықты деңгейде ұстайтын ең алғашқы мұсылман болуға бұйырылдым деп айт. Оларға, егер Раббыма қарсы келетін болсам, міндетті түрде орнайтын ұлы күннің азабына ұшыраудан қорқамын де. Оларға, бір Аллаға ғана құлшылық етемін. Иманым мен бүкіл құлшылығымды бір өзіне арнап, оның ғана разылығын мақсат тұтып, бір өзіне ғана құлшылық етемін. Ал сендер одан басқа не нәрсеге және кімге табынуды қаласаңдар, соған табыныңдар де. Сондай-ақ оларға, зиянға белшеден бататындар, қиямет күні өздерінде, отбасыларында зиянға ұшырататындар. Естеріңде болсын, нағыз зиян деген міне осы деп айт. Олардың төбесінде оттан қат-қабат жаппалар болады. Астында да дәл сондай қат-қабат от қыртыстары болады. Міне, Алла құлдарын осындай нәрселермен қорқытуда һәм уа құлдарым, мені шын көңілден ұлықтаңдар, маған қарсы келіп, асылық қылудан һәм қаһарымнан сақтаныңдар деп бұйыруда. Тағутқа, шайтанға, жалған құдайларға, ел жұртты Алланың ақ жолынан тайдырушы зұлым күштерге құлдық ұрып, табынудан аулақ болған және жан тәнімен бір Аллаға бет бұрған жандарға сүйінші. Ендеше, мына құлдарымды сүйіншіле. Олар сөзге құлақ асатын, һәм өздеріне айтылған сөздің ең жақсысын ғана жадына түйіп, соны ғана басшылыққа алатын жандар. Олар Алланың өзі тура жолға салған мүбәрәк жандар, нағыз ақыл иелері де міне солар. Алланың азап тартсын деген кесімді үкіміне лайық болған кісі жәннатпен сүйіншіленген бақытты жандай бола ма? Қат-қабат оттың ішінде қалған бейбақты сен құтқарасың ба? Ал Раббыларын лайықты түрде ұлықтаған, оған қарсы келіп асылық қылудан һәм қаһарынан сақтанғандарға келсек, оларға бірінің үстіне бірі салынған қат-қабат һәм түбінен өзендер ағып жататын зәулім сарайлары бар. Міне бұл Алланың уағдасы. Алла уәдесінен әсте таймайды. Көрмеймісің, Алла аспаннан жауын жаудырып, оны жердегі қайнарларға қарай ағызуда. Кейін сол арқылы алуан түсті егін шығаруда. Содан соң, сол егіннің сарғайып, солып қалғанын өз көзіңмен көресің. Ол содан кейін оны қу сабан мен қиқымға айналдыруда. Шүбәсіз осының өзінде ақыл иелер үшін талай ғибрат бар. Алла көкірек сарайын исламға айқара ашқан, сөйтіп Раббысынан келген нұрға бөленіп, тура жолға түскен жан жүрегі тастай болып қатып қалған кісімен тең бе? Ендеше, Алланы еске алуға келгенде, жүректері тастай болып қатып қалған бейбақтар қараң қалсын, олар анық адасуда. Алла ең көркем сөзді, Құранды, сөздері бір-біріне ұқсас әрі сондай үйлесімді һәм біріне бірі кепіл болып, бірін-бірі қуаттап тұратын кітап түрінде түсірді. Раббыларынан шын именетін жандар, оны оқығанда немесе тыңдағанда тұла бойы түршігіп, төбе құйқасы шымырлап кетеді. Содан кейін олардың тұла бойы мен жүрегі Алланы, оның шексіз мейірімін еске алу арқылы және оның кітабымен жай табады. Міне бұл
Алланың тура жолға бастайтын кітабы. Ол сол арқылы қалағанын тура жолға салады. Сондай-ақ Алла кімді адастырса, оны ешкімде тура жолға бастай алмайды. Ендеше қиямет күні қос қолы бірдей мойнына маталған күйде, етпетімен тозақ отына тасталатындықтан, сол бір жаман азаптан құр жүзімен ғана қорғанып бағынатын бейбақ, сол күні уайым қайғысыз болатын жанмен тең бе? Сол күні күнәға белшесінен батқан залымдарға, дүниеде тапқандарыңның істеген істеріңнің жемісін бүгін татыңдар делінеді. Олардан, яғни Мекке мүшриктерінен бұрын да талай қауымдар Алланың кітаптары мен пайғамбарларын жалғанға шығарып, күтпеген жерден жойқын азапқа душар болған еді. Сөйтіп, Алла оларға бұл дүниеде қорлықтың дәмін таттырды. Ал ахирет азабы болса, одан әлде қайда жойқын. Әттең, олар соны білсе ғой. Анығында біз осынау Құранда ақылға салып ойланар деп, адамдар үшін сан алуан мысалдар, тәмсілдер мен дәлелдер келтіріп бақтық. Сондай-ақ біз, адамдар Алланы шын жүректен ұлықтар, әрі оған қарсы келуден һәм жамандық атаулыдан сақтанар деп, оны қайшылықпен, жалған атаулыдан ада, арабша Құран қылдық. Алла мынадай бір мысал келтіруде. Екі адам бар, біреуі бір-бірімен бақталасқан, ортақтас көп қожайынға бағынышты, ал екіншісі бір адамға ғана бағынышты. Бұл екеуінің жағдайы бірдей бола ма? Ендеше бармадақпен, шексіз шүкіршілік күллі болмыстың жалғыз құдайы бір Аллаға тән. Алайда қанша жерден саналы жаратылыс болса да, адамдар мен жындардың көбі осынау ақиқатты білмеуде. Шүбәсіз, ақыр соңында сен де өлесің, олар да өледі. Содан кейін қиямет күні Раббыларыңның құзырында бір-біріңмен дауласатын боласыңдар. Ойынан шығарған өтірігін, Аллаға шапқаннан һәм өзіне жеткен ақиқатты жалған деп жоққа шығарғаннан асқан залым бар ма? Мұндай кәззәп кәпірлер үшін жаһаннамда орын болмайды дейсің бе? Ал енді шындықты әкелген, әрі соны растағанға келсек, Алланы шын жүректен ұлықтайтын һәм оған қарсы келуден және жамандық атаулыдан сақтанатын нағыз тақуа жандар. Міне солар. Олар не қаласа соның бәрі Раббыларының құзырында дайын тұрады. Алланың өздерін үнемі көріп бақылап тұратынын терең сезіне отырып, тек жақсылық ойлап, игілікті істер істейтін ізгі жандардың қарымы міне осындай болмақ. Алла олардың бір кездері біліп-білмей істеген ең жаман істерін де амал дәптерлерінен бір жолата өшіріп тастайды және сый-сияпаттарын дүниеде істеген ең жақсы істеріне қарай береді. Алла құлына қамқор ие һәм қорған ретінде жетпей ме? Олар өздерінше сені Алладан өзге құдайларымен, пұттарымен қорқытып бағуда. Алла кімді адастырған болса, оны ешкім тура жолға бастай алмайды. Сондай-ақ Алла кімді тура жолға салған болса, оны ешкім де адастыра алмайды. Алла әрбір жамандықтың қарымын қайтаруға, кімнің болса да сазайын беріп, кімнен болса да өш алуға құдіреті жететін шексіз үстемдік пен ұлылық иесі емес пе? Олардан, күллі аспан әлемі мен жерді кім жаратты деп сұрасаң, олар әлбетте амалсыздан Алла деп айтады. Оларға ендеше Алладан басқа тәңір тұтып, жалбарынғандарыңа зер салып қарамайсыңдар ма? Егер Алла маған қандайда бір зиян тигізуді қаласа, олар оның маңдайыма жазған зиянының бетін қайтара ала ма? Немесе Алла маған рахмын төгіп қандайда бір нығметке бөлегісі келсе, олар оның маңдайыма жазған рахмын маған жеткізбей ұстап қала ала ма де? Һәм оларға қамқор ие ретінде Алла маған жетеді. Тәуекелдің мәнісін, һәм кімге тәуекел ету керектігін білетін нағыз тәуекелшіл жандар оған ғана тәуекел етеді деп айт. Сондай-ақ оларға, уа қауымым, ендеше осы күпірлікте қасарысқан қалыптарыңда қолдарыңнан келгеннің бәрін жасап бағыңдар. Мен де өз міндетімді атқарудан танбаймын.
күндердің күнінде әлі-ақ білетін боласыңдар. Қор қылатын алапат азаптың кімнің басына келетінін һәм кімнің ақиреттегі бітпейтін мәңгілік азапқа тап болатынын әлі-ақ білесіңдер. Біз саған бұл кітапты адамдардың игілігі үшін мысқалдайда жалған араласпаған ақиқаттың нақ өзі етіп, хақ мақсатта түсірдік. Ендеше кімде-кім хақ дінді таңдап тура жолға түссе, сөзсіз өз пайдасы үшін тура жолға түскені, ал кім көпірлікті таңдап адасса, өзінің зияны, маңдайының сорына адасады. Сен олар үшін жауап беретін кепілгер емессің. Алла тірі жандардың жанын дәм тұзы таусылып, ажалы жеткенде алады. Ал ажалы жетпегендердің жанын ұйықтаған кездерінде алады. Сөйтіп ол өлімге бұйырған пенделерінің жандарын жібермей алып қалады да, қалағандарын белгілі уақытқа дейін өмір сүрсін деп қоя береді. Міне, мұнда жүйелі һәм жан-жақты ойланатын қауым үшін талай ғибрат бар. Әлде олар Алладан өзге өздеріне араша түсетін басқа шапағатшылар тауып алды ма? Ендеше оларға сонда Алланың орнына тәңір тұтқан періште, жын, шайтан немесе адам сынды пірлеріңнің қолында жаратылыс пен құбылыстарға ықпал ететіндей ешқандай билік болмаса да, әрі меңіреу пұттарың ақылға салып ойланатындай ақыл иесі болмаса да, олардың алдында құлдық ұрып, табына бермексіңдер ме деп айт. Оларға шапағаттың бәрі бір Алланың қолында, яғни о дүниеде Алланың рұқсатынсыз біреу-біреуге араша түсіп шапағат ете алмайды. Алла кімге шапағат ету құқығын берсе, сол ғана өзгеге шапағатшы бола алады. Күллі аспан әлемі мен жердің шексіз билігі һәм иелігі де бір өзіне ғана тән. Ақыр соңында бәрің де жауапқа тартылу үшін оның құзырына қайтарыласыңдар деп айт. Құдай және жаратушы ретінде бір Алла ғана ауызға алынғанда, ақиретке сенбейтіндердің жүрегі мұны жақтырмай жиырыла қалады. Ал одан басқа, өздерінің тәңір тұтқан жалған құдайлары ауызға алынғанда, жүздері жарқырап, күлім қағып шыға келеді. Уа Мұхаммед, уа Алла, уа күллі аспан әлемі мен жерді жоқтан жаратып, оларды мінсіз де мызғымас жүйеге салған, уа ғайыпты да, жарияны да, яғни сезім мүшелерімен сезіп білу мүмкін болмаған тылсым әлемді де, әрі сезім мүшелерімен сезіліп білінетін жария әлемді де толық білуші. Құлдарыңның арасында олардың өзара келісе алмай таласып тартысып өткен мәселелеріне қатысты билік айтып, кесімді үкім шығаратын бір өзіңсің деп айт. Бұл дүниеде Аллаға жалған құдайларды серік етіп қосу арқылы ең үлкен зұлымдыққа барған залымдар, жердегі бар байлық пен ондағы шексіз мүмкіндіктер және соның тағы бір есесі өздерінікі болса, қиямет күнгі жаман азаптан құтылу үшін соның бәрін еш ойланбастан пида қылар еді. Сол күні оларға Алла тарапынан ойларына да кіріп шықпаған нәрселер, яғни азап түрлері көлденең тартылатын болады. Сөйтіп, олардың өз қолдарымен істеген жамандықтары алдарынан шықты. Һәм кезінде өздері мазаққа айналдырған ақиқаттар өздеріне жан-жақтан құрсаулап қыспаққа алды. Адам баласының басына қандай да бір зобалаң туса, бірден пұшайман болып, бізге жалбарынады. Алайда содан кейін оны өзіміздің бір нығметімізге бөлегенімізде түк болмағандай. Бұл маған білім мен ерекше қабілетімнің арқасында ғана берілді дейді. Анығында бұл бір сынақ еді, алайда олардың көбі мұны білмейді. Олардан бұрын өткендер, яғни өздері сияқты жақсылықты түсінбейтін кәпірлер де осылай деген болатын. Алайда о дүниеге барғанда өмір бойы тапқан таянғандарының да, жеткен жетістіктерінің де оларға титтей де пайдасы тимеді. Нәтижеде өз қолдарымен істеген жамандықтары өз бастарына тиді. Мына мүшриктердің арасындағы зұлымдық жасауда шектен шыққандардың да істеген жамандықтары өз бастарына тиеді. Олар біздің олай істеуімізге бөгет бола да, жазамыздан қашып құтыла да алмайды. Байлықтың буына мас болған кәпірлер
Алланың ризық несібе дегенді қалағанына үйіп төгіп беретінін, сондай-ақ қалағанына аз әрі өлшеп беретінін білмейді ме? Міне, осында иман етуге бейім қауым үшін сөзсіз талай ғибрат бар. Уа Мұхаммед, оларға менің мына сөзімді жеткіз. Уа күнәға батып, өз-өздеріне жамандық жасауда шектен шыққан, һәм өздеріне берілген түрлі нығметтер, сезімдер мен қабілеттерді орынды пайдаланбай, зая қылған құлдарым, Алланың рахмынан үміттеріңді үзбеңдер, өйткені Алла барлық күнәләрді кешіреді. Шүбәсіз, ол ғафур, құлдарының күнәлері қаншалықты ауыр болса да, тәубелеріне келген жағдайда өте кешірімді, рахим, ерекше мейірімді. Уа құлдарым, бастарыңа алапат азап келмей тұрып, жан тәндеріңмен Раббыларыңа бет бұрыңдар және оған толық мойынсұныңдар. Әйтпесе, ешкімнен ешқандай жәрдем ала алмайсыңдар. Сондай-ақ ешқандай қауіпті сезінбей жайбарақат жүргендеріңде, аяқ астынан келетін азапқа тап болмай тұрып, Раббыларыңнан өздеріңе түскеннің ең жақсысын, яғни Құранды басшылыққа алыңдар. Сөйтіп араларыңнан ешкім о дүниеге барғанда, Аллаға қатысты орынсыз әрі теріс сенімде болғаным үшін өзіме де обал жоқ, өйткені мен оның пайғамбарлары мен кітаптарын мазаққа айналдырғандардың қатарында болдым деп ақырып, санын соғып жүрмесін. Яки, егер Алла мені тура жолға салғанда, мен сөзсіз оған қарсы келуден әрі қаһарынан сақтанатын тақуа жандардың бірі болар едім деп сылтау айтып жүрмесін. Не болмаса азапты өз көзімен көргенде, шіркін маған тағы да бір мүмкіндік беріліп дүниеге кері қайта алсам ғой, сөйтіп игілікке құштар, ізгі жандардың бірі болсам ғой демесін, сөйтіп болмайтын істі аңсап арманда кетіп жүрмесін. Сонда Алла оған: жоқ, саған аяттарым жетті, алайда сен оларды жалған деп жоққа шығардың. Тәкаппарлығың ұстап мойындамадың, сөйтіп кәпірлердің қатарына қосылдың деп айтады. Бұл дүниеде өз ойларынан неше түрлі өтірік шығарып, сол өтіріктерін Аллаға жапқандардан қиямет күні өкінішпен қорлықтан жүздерінің қап-қара болып кеткенін көресің. Иман етуді өздерінше ар көретін, кекірейген тәкаппарлар үшін жаһаннамнан орын табылмайды ғой деймісің. Алла өзіне қарсы келіп, асылық етуден барынша сақтанатындарды хақ жолындағы осынау жетістіктер үшін жаһаннам азабынан сақтайды. Сондай-ақ олардың бастарына ешқандай жамандық келмейді және олар әсте мұңаймайды. Алла барлық нәрсенің жаратушысы. Сондай-ақ ол барлық нәрсені бір өзі меңгеріп, бәріне бір өзі иелік етуші. Күллі аспан әлемі мен жердің қазыналарының кілттері де бір өзінің қолында. Алланың күллі болмыстағы адам бойындағы һәм Құрандағы аяттарын мойындамай, оларды жалғанға шығарғандар бар ғой, міне солар зиянға ұшырайтындардың нақ өзі. Оларға: ей надандар, сонда менен ақиқатқа көз жұма қарап, Алладан басқаға табынуды талап етесіңдер ме де? Шүбәсіз саған да, өзіңнен бұрын келген пайғамбарларға да, егер Аллаға өзгелерді серік етіп қосатын болсаң, істеген барлық игілікті істерің зая кетеді. Сөйтіп сөзсіз зиянға ұшырайтындардың бірі боласың деп уахи етілген еді. Ендеше бір Аллаға ғана құлшылық ет. Әрі шүкіршілік етушілердің бірі һәм бірегейі бол. Олар Алланы лайықты түрде танып, бағалай алмады. Дегенмен қиямет күні жер түгелдей оның уысында, ал күллі аспан әлемі шиыршықталып бүктелген күйде оң қолында болады. Алла олардың өзіне серік етіп қосқан жалған құдайларынан аулақ һәм әлде қайда ұлы. Сур үрленеді. Сонда Алланың өзі сақтап қалуды қалаған тіршілік иелерінен басқа күллі аспан әлеміндегі және жердегі бар тіршілік сұлық түскен бойда жан тапсырады. Содан кейін ол тағы бір рет үрленеді. Сол-ақ екен, өлілердің барлығы қабірлерінен түрегеліп, бір жағынан аң-таң болсып, бір жағынан енді не болар екен деп уайымға салынып,
тікелерінен тік тұрған күйде жан-жақтарына жалтақтап қараумен болады. Қиямет күні бұрынғысынан мүлдем басқаша түрге еніп, ғарасат майданына айналған жер беті Раббысының нұрымен жап-жарық болып кетеді. Амал дәптерлері әкелініп қойылады. Пайғамбарлар мен шейіттері куә ретінде келтіріледі. Содан бүкіл саналы жаратылыс арасында қарағылды қақ жарған әділдік пен билік айтылып, кесімді үкім шығарылады. Сөйтіп, бірде-бір жанға титтейді әділетсіздік жасалмайды. Әрбір жанға істеген жақсы жаман істерінің қарымы толық қайтарылады. Алла олардың дүниеде не істеп не қойғанын өте жақсы біледі. Сол күні күпірлік қылғандар топ-тобымен жаһаннамға айдалады. Жаһаннамға кеткендерінде алдарынан жаһаннам қақпалары айқара ашылады да, ондағы сақшы періштелер олардан сендерге өз араларыңнан Раббыларыңның аяттарын оқып түсіндіретін және осы күнге міндетті түрде қауышатындықтарыңды айтып, ескертетін пайғамбарлар келмеп пе еді деп сұрайды. Олар, иә, келді деп жауап береді. Алайда ол кезде кәпірлерге қатысты азап сөзі, үкімі кесіліп қойған болатын. Оларға жаһаннам қақпаларынан кіріңдер де сонда мәңгі бақи қалыңдар делінеді. Иман етуді ары көріп, кекірейген тәкаппарлардың ақырында барып паналайтын жері қандай жаман еді. Ал Раббыларын шын көңілден ұлықтап, оған қарсы келуден һәм қаһарынан сақтанғандар лег-легімен жәннатқа жөнелтіледі. Жәннатқа жеткендерінде алдарынан жәннаттың қақпалары айқара ашылады да, ондағы сақшы періштелер оларға сәлем сендерге. Өздерің күнә атаулыдан, қайғы мұңнан мәңгілікке арылған қандай пәк, қандай бақытты жандар едіңдер. Қане, жәннатқа кіріңдер де, онда мәңгі бақи қалыңдар деп, оларды ерекше қошеметпен қарсы алады. Сонда жәннаттықтар Аллаға мадақ жаудырып, шүкіршілік айтамыз. Ол бізге берген уәдесінде тұрды, һәм бізді осынау ұшы-қиыры жоқ, қисапсыз нығметке толы жерге мұрагер қылды. Біз енді жәннатта қалған кезімізде қалағанымызша тұра аламыз деп мәз-мәйрам болды. Міне, бір Алланың разылығы үшін риясыз еңбек еткендердің алатын сый-сияпаты қандай керемет. Сол күні періштелердің аршты қаумалап Раббысына сен мінсізсің, бар мадақ пен шексіз шүкіршілік бір өзіңе ғана тән деп мадақ жаудырғанын көресің. Сөйтіп, мүміндер мен кәпірлер арасында қарағылды қақ жарған әділдік пен билік айтылып, кесімді үкім шығарылады. Және бар мадақ пен шексіз шүкіршілік әлемдердің Раббы Аллаға тән